Армысыздар, аймақтың бас арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 294-ке жетті. Олардың басым бөлігі елорда тұрғындары. Нұр-Сұлтанда 167, Алматы 73, ал Шымкент қаласында 2 адам COVID-19 вирусы бойынша тіркелген. Өңірлер бойынша Атырау облысында 12 адам, Ақмолада 9, Қарағанды және Алматы облысында 7 азамат қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққандардың 5-еуі Қызылорда облысынан, тағы 3-еуі Жамбыл облысы тұрғындарды. Ақтөбе, Шығыс және Батыс Қазақстан облысында 2 адам жұқтырған, Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Маңғыстау облыстарында 1-1 адамнан тіркелген. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр, ал осы азаматтармен қарым-қатынаста болған 9177 адам карантинге жатқызылып, дәрігерлер бақылауына алынды. Олардың 6423-і үй карантинде болса, 2754-і стационарда, ал сауыққандар саны 20. Жетісуда 7-ші адамнан індет табылды. Соңғы бір жағдай бүгін тіркеліп отыр. Белгілі болғандай, ол 67 жастағы ер адам, Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылының тұрғыны. Ауру жұқтырғанға дейін Алматы қаласында емханада ем қабылдаған. Одан күні кеше, яғни 29 наурызда коронавирус инфекциясы табылған. Қазіргі таңда ол азаматпен қарым-қатынаста болған 2 адам анықталып, провизорлық стационарға карантинге алынып жатыр. Ал бұған дейін белгілі болған тағы 2 азаматша Қарасай және Еңбекші Қазақ ауданы тіркелген. Біреуінің көрші Өзбекстанға тойға барғаны белгілі болды. Келесі ала бірден оқшаулауға жіберілген. Олардың барлығы да қазіргі таңда Қарасайдағы инфекциялық ауруханада. Айта кетсек, қазір облыста 600-ден аса адам карантинде. Бүгінгі күнде жаңағы стационарда жатқан науқастарымыз коронавирус диагнозы қойылған жағдайлары бүгінгі күнде орташа. Жаңағыдай шағымдары жоқ. Енді ана науқас адамдардың бірге контакттағы болған адамдардың барлығы табылып, олар изоляция больницаға жатқызылып, олардың анализдері бәрінен алынды. Қайырымдылық шараларын жастар да қолдап жатыр. Талдықорғандық жас отандықтар демеушілермен бірге қаланың 4 бұрышындағы санитарлық поста дәрігерлер мен полиция қызметкерлеріне ыстық ас таратты. Күн-түн кірпік қақпай күзетіп тұрғандарға осылайша құрмет көрсетті. Жалпы жастар мұндай қайырымдылық шараларын ел аумағында төтенше жағдайы басталғалы өткізіліп келеді. Көмекке мұқтаж әлжуаз отбасыларына бірінші кезекте тұтынатын азық-түліктерді тегін үлестірді. Сондай-ақ біз біргеміз акциясына облыстық Нұр Отан партиясы да өз үлесін қосып жатыр. Мәселен, облыс аумағы бойынша бас партия мүшелері мен бастауыш партия өкілдері 8 миллион теңгеге 800 отбасына көмек көрсеткен. Әсіресе мұндай көмек қолын Алматы маңындағы аудан тұрғындар алған. Мен де сол акцияға бір тамшыдай болса да үлесімді қосқым келіп, мына 60 адамға 4 босқа санитарлық, 4 босқа қызметкерлерге еңбек етіп жатқан 24 сағат сіз үшін, біз үшін еңбек етіп жатқан қызметкерлерге ыстық ықыласымды білдіріп, ас суымды әкеп тұрған жайым бар. Мен өзім кәсіпкермін жеке. Енді осы жастарды қолдап, жастар қанатымен біз біргеміз деген акциясына қатысуды шақырамын әрбір азаматты қазақстандық. Біз біргеміз, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Халқымыз осы, еліміз осы бүгінгі айтылып жатқан жаңағы әңгімелердің бәріне құлақ асып, тәртіпке келіп, осы індеттің ары қарай елімізге, жерімізге өршіп тарамауына көңіл бөлсе, нұр үстіне нұр болар еді. Әрине, біз бұл індетті де жеңеміз. Қазақ халқы, қазақ жері бүкіл әлем елдер аман болсын. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалды бүгінгі күні 700 мыңнан астам адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 159248-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 34035 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 202 елде тіркелген. Негізгі ақш елі, ал Қытай, Италия, Испания мен Германияда ауру өршіп тұр. Ақшта коронавирус жұққандар саны Қытайдан асып түсті. 2518 адам көз жұмған, ал Қытайда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 10789-ға жетті. Ал көрші Қырғызстанда 84 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 144-ке жетті.
Өзбекстанда 10 мың адамға арналған карантиндік аймақтың құрылысы аяқталды. Өзбектер аурухананы 5 күнде салып тастады. Сөйтіп кеше бұл орталыққа шетелден келген 650 азамат орналастырылды. Қазір елде індетті 144 адам жұқтырған, оның екеуі көз жұмды, жетеуі сауығып шыққан. Қазір қауіпті індетке байланысты мұндай медициналық орталықтар Ташкентпен қатар Әндіжан, Науаи, Сурхандария облыстарында да салынады. Көрші мемлекет құрылыста Қытайдың тәжірибесі пайдаланылған. Ал әлемде медициналық маскадан бөлек медициналық қолғап тапшылығы да күшеюі мүмкін. Оған осы материалды еңірі экспорттаушы болып саналатын Малайзиядағы шектеулер себеп. Індеттің таралуына қарсы шаралардан елдегі зауыттар жұмысшылары санын азайтқан. Салдарына қолғап шығарушы өнеркәсіптер толық қуатта жұмыс істемей, әлемдік сұранысты өте алмай жатыр. Ал ақш бойынша ең күрделі жағдай Нью-Йоркте. Мұнда ауруханаларда орын тапшы, дәрігерлерде үлгермей жатыр. Ал билік вирус жұқтырғандармен қатар көз жұмғандар санының артуы да ғажап емес дейді. Сондықтан қаланың қақ ортасына уақытша мәйітхана ұйымдастырылған. Ауруханалар үлгермей жатқандықтан тез көшеде тігілген шатырларда тапсырылып жатыр. Билік халықты мүмкіндігінше үйден шықпауға шақырды. Ескертулер бекер жасалып жатқан жоқ. Өйткені шаһар басшысы вирусты тұрғындардың жартысы жұқтыру мүмкін деген болжам айтып отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елімізде төтенше жағдай кезінде 500 мыңға жуық адам тегін азық-түлікпен қамтамасыз етіледі. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мемлекет басшысының тапсырмасымен жиынтық алушылардың тізімін жасады. Бұған белгіленген 4 санаттағы азаматтар енгізілген, ал азық-түлікпен тұрмыстық жиынтықтың құрамын жергілікті атқарушы органдар оларға бөлінген қаражат шегінде айқындайды. Хотел бы напомнить, что их получат 4 категории граждан. Оны азаматтардың 4 санаты алалатынын еске салғым келеді. Бірінші санат атаулы әлеуметтік көмек алатын аз қамтылған отбасылардың 6 жастан жоғары балалары. Екінші, үшінші, төртінші санат бұл карантиндік аймақта тұратын азаматтар. Нақты айтқанда атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың барлық ересек мүшесі үшін барлық жастағы бірінші, екінші топ мүгедектер. Сондай-ақ мүгедек бала және оның күтімімен отырған ата-аналар. Елордалық медицина қызметкерлеріне сыйақы беріледі. Бұл коронавирус індетін жұқтырғандармен тікелей байланыста жүрген ақ халаттылардың еңбегімен ерлігіне құрмет. Олардың қауіпсіздігі үшін қонақ үйлермен 50-ге жуық көлік бөлінген. Қалалық штаб ыстық тамақпен қамтамасыз етіп отыр. Сонымен қатар ел астанасының емханалары мен ауруханаларында жұмыс істейтін дәрігерлерге де арнайы бөліктер ұйымдастырылған. Бұл қызметтердің барлығы тегін. Бүгіннен бастап барлық біздің медицина мекемелеріндегі істейтін жұмыскерлерге тиісті сыйақы беріледі. Екінші, нөмір екінші қалалық емханалық тәулік бойы жұмыс жасайды. Нөмір екінші қалалық емхана базасында жедел респираторларға вирустық инфекциялар белгілері бар пациенттерді қабылдау үшін обсерваториялық емханаға ұйымдастырылды. ОРВИ белгілері бар науқастарды тек қана нөмір екінші қалалық емхана қабылдайды. Емханада емдеушілердің коронавирустық инфекцияға зертханалық диагностикалық зерттеулер жүргізіледі. Мұндай қиын кезеңде түсінікпен қабылдап, медицина қызметкерлерінің нұсқауларын бұлжытпай орындау қажет деп санаймыз. 30 наурыз, яғни бүгін елде тағы 6 қала жабылды. Олар Атырау және Қарағанды облысына қарасты. Қарағанды, Теміртау, Сарань, Абай, Шахтинск, яғни бұл қалаларға кіріп шығу тоқтатылды. Коронавирус пандемиясына байланысты бір қатар нысанға шектеу қойылды. Яғни азық-түлік дүкендерінен басқа сауда нысандары, мемлекеттік және жекеменшік балабақшалар, сән салондары, қоғамдық моншалар, сауналар, букмекерлік конторлар мен басқа да қызмет көрсету орындары жұмысын тоқтатты. Қоғамдық көлік бағыттарының жұмысы шектелді. Асауқаттан басқа қажет тауарлар тек тапсырыспен жеткізіледі. Ал азық-түлік базарлары мен дүкендер, дәріханалар бұрынғы режиммен жұмысын жалғастыра береді. Коммуналдық жөндеу, тазалау мен зарарсыздандыру қызметтері шектеусіз жұмыс істейді. Отбасы мүшелерінен басқа қала тұрғындары 3 адамнан артық жиналмауы тиіс. Азаматтар үйден тек азық-түлік, дәрі сатып алуға, банктік қызмет алу үшін, жұмысқа бару үшін ғана шыға алады. 65 жастан асқандарға мүлдем сыртқа шығуға болмайды. Кәмелет жасына жетпегендер ересектерсіз үйден шықпауы тиіс. Арнайы бұйрықсыз барлық саябақ, сквер, балалар ойын және спорт алаңдары жабық болады. Бизнес орталықтары сағат 10:00-ден 15:00-ге дейін ғана жұмыс істейді. Дәмханалар мен мейрамханалар тек жеткізу режимінде ғана қызмет көрсете алады.
Бұл шектеулер төтенше жағдай алынып тасталғанша сәуірдің 15-не дейін күшінде болады. Әзірге айтар ақпаратымыз осы, біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышатын боламыз, амандықта жүздескенше.